Бірден айтайық, Гүлназым, осы күнге дейін сіз 2 күн болмадыңыз эфирде, иә? 2 күн барысында негізінде жобадан кетем-ау деген ойда жүрді. Тіпті бізге де ондай өзінің SMS-терін жолдаған еді, барлығы үшін рахмет. Мен шаршадым, ары қарай жалғастыра алмаймын, Даниярмен де болмады, ары қарай бұндай пікірлерді де көтере алмаймын, өйткені сол арақатынас тоқтаған күні көрермендердің барлығы Гүлназымның тарапына ауыр пікірлерін айтты, комментарийлерді қалдырды, бірақ одан кейін 2 күн сондай күйде жүріп, ойланып, қайтадан жобада қалам деп шештіңіз. Жоқ, негізі, бүгін келгенім өзінде де біраз қатысушылар уже айтып жатыр ғой, сен не қылдың деген сияқты айтып жатыр да. Негізінде шынымен 2 күн бойы историяға шығып жүрдім, бірақ әдемілеп, кәдімгі күшті сияқты болып жүрдім, бірақ өзім ойландым, кәдімгідей, мен бірақ шынымен де жаңа Моль айтпақшы, бұл жолы сынып қалдым, болды полный, алдында ондай жасамайтын едім ғой, болды мен кеттім деп сіздерге айтпайтын, мына жерде сондай бір ойда жүрсем де, бірақ сіздерге айтпайтынмын и группадан да шықпайтынмын деген сияқты ғой. Бірақ бұл жолы мен нақты шештім деп кәдімгідей сынып, жалпы ойладым да, неге бұлай болып кетті, неге деген сияқты өзімнен тағы да ғой, алдыңғы қателігім ғой, сіз айтып едіңіз ғой, олай өзіңнен көрме, өзіңді жеме деген сияқты айттыңыз ғой, бірақ қайтадан сол болды да менде. Бірақ кеше осы жаққа келгеннен кейін қайтадан бір кісімен сөйлескен кезімде менің көзімді ашты да ол кісі. Заодно сол кезде как раз шыққаннан кейін менің анам звондады. Негізі басында ұрсып жүрген, негізі неге 2 күн бойы біріншісінде енді алдыңғы проблемаларда ол кісі ұрсатын еді ғой маған, неге шықпайсың, неге қайт ауылға болды деп ше. И Даниярмен айырылысқан кезде де тоже солай айтқан еді, бірақ кеше осы 2 күн эфирда болмағаннан кейін уже анамның өзі оқымайтын комментарияларды оқыды, басқаларын көрді и кешке мен бәрібір де осы жерге кеп бір кісімен сөйлескеннен кейін бәрібір де анамнан ақыл сұрадым и айтты. Оған дейін мен анамнан ондай нәрсе енді естімегем и маған айтты, басыңды тіке көтеріп жүр. Сенің арқаңда біз ұялып жатқан жоқпыз, біз білеміз сенің қандай адам екеніңді, сенің бізге қандай көмек тигізіп жатқаныңды, жалпы барлық кезде біз білеміз. Сен ең бастысы ана жерде жаңағындай енді кеткеннен кейін адамдардың өздері и так ойлап, ойдан томп ішіп жатқан адамдарға сен қайтадан сондай точкасын қойып бересің да жоқ болғаннан кейін. Сол үшін де сен өзіңнің басыңды тіке көтеріп жүр деп айтты и мен бүгін басымды көтеріп келдім. Нонаға да айтып жатқаным сол ғой, жаңа мен сияқты сізде енді алдыңғы маусымда азғантай отырсам да, осы маусымда енді біраз болды ғой отырғаныма. Сол үшін де сізге айтып жатырмын да, негізі басында мен де солай, басында емес, уже қанша уақыт отырсам да уже сондай болып қалып жатыр да менде. Иммунитет болу керек қой уже негізі. Бірақ сол үшін де айтып жатқаным ғой Нона ханымға, сізді қатты түсініп, бүгін олай қателік жасамаңыз деп жатқаным ғой, ертеңгі күні әлсіздігіңізді көрсеткеніңіздің өзіне өкінесіз да, сол үшін мықты болыңыз деп маған айтқаным содан. Диана ханым, тыңдап отырсаң. Былай ғой, осы сезонда енді бізде алдыңғы сезон деп бөлестір ғой енді. Алдыңғы сезонда бұндай кетем деген болмайтын. Кетем мен, бүйтем дейтін. Мына сезонда кетем дейтіндер көбейіп кетті, Диана ханым. Ол не үшін айтайын ба? Не үшін? Бұл Қосылайықтың қадірін түсінбей жүрген адамдар, Диана ханым. Қосылайықтың қадірін қашан түсінеді? Бұл кісілер кеткенде түсінеді. Просто ауыр айтып жатқан шығармын, бірақ сіздерге айтарым, өмірден мынау сендер Қосылайықтан сынып жатсыңдар ма, ертең өмірден де сынып кетесіз. Сол үшін бар ғой, бұдан кейін бір кетем, мен бүйтіп тұрмын, сөйтіп тұрмын, шыдай алмаймын мен уже дейтіндер айтпай кетіңіздерші, Құдай өлдік қой жүр. Сол үшін қадірін түсінейік, Диана ханым. Біз жанымыз шықпай, біз айтпаймыз ба кетем деп. Сіз 2 маусымда мүлдем айтпадыңыз. Айтпадым, Диана ханым, мен кетем деп. Осы маусымда айтты дейді. Кетші сені. Жоқ, дұрыс негізі. Бізде жарнамадан кейін сіздерге тағы да бір тамаша тосын сыйымыз бар. Қосылайық жобасы Еуразия бірінші арнасы, және естеріңізде болса, өткен сенбі күні Еуразия бірінші арнасында жаңа бағдарламаның тұсаукесері болған еді. Мерей, сау болыңыз, ауырмаңыз, е? Қаймақ бағдарламасы, ал дәл қазір экранға назар аударыңыздар. Гүлназым ортада,
және Даниярмен өткен жолы барлық арақатынас тоқтағаннан кейін жобада қалу қалмауым екіталай деген еді, ойын өзгертіп нақты жобада қалатын болып шештім деп жатыр Санжар, Нұржамал, Индира ханым. Осы кезде айта салайын деп едім, Гүлназым, мен сені қаншама араласамыз былай білеміз ғой. Менің ойымша сен уже шатасып кеткен сияқтысың. Кетем деген сөзді жан достан кейін ештеңке болмаса кетем дедің. Одан тағы каждый арақатынас тоқтаған сайын сенде бір үзіліс болады өзіңде. Бір апталық, 2 апталық үзіліс болады. И содан кейін шыға алмай жатасың, қиналып жатасың. Өзіңе сұрақ қойдың ба? Вообще не болып жатқанын? Қай жерде? Өзіне неге сұрақ қоймайды деймін да, или қойдың ба? Неге мен любой арақатынастан кейін мен үзіліс алып, кішкене өзіммен өзім қалуым керек дейсің. Мысалы, опять Даниярмен де болған жағдайда, сен де мен кетем дедің, жаңағы бәрі бір араласып кетті сенде ше? Өзіңе сол сұрақ таптың ба жауабын? Ара қатынастан кейін емес, ол кез келген болады ғой, бір ауыр мәселе, анау Асхаттың жағдайы болды, одан кейін тағы бірдеңе болды ғой. И жаңа айтып жатсыз ғой, негізі өзіңе қойдың ба? Сол айтып жатырмын, кеше 2 күнде мен өз-өзіме сұрақ қойдым да, не болып жатыр? Неге болай болып кетті? Неге деген сияқты өзіме сұрақтар қойып, өзіме жауабын алып, и маған неге үзіліс болу керек деген сияқты өзіме де жауап алдым да. Неге саған үзіліс болу керек? Ол жерде отырған мысалға басқа сіздерге мысалға менің отырмаған ол ыстық суық емес, ешкімге ол келіп кетері де жоқ, басқасы да жоқ. Ең бастысы мен осы жерге өзім үшін келдім ба? Ең басында өзім үшін соңына дейін отыруым керек, өзімнің бақытымды табам деп келдім ба? Тапқанша әрекет жасауым керек деген сияқты бір өзім тұжырымдамаға келдім да. Және қазір кішігірім бір пауза деп айтайыншы. Ортаға мөлдір сіз келсеңіз, Гүлназым сіз тұрсаңыз, Зухра ханым сіз де келсеңіз, тағы да Индира ханым сіз келсеңіз. Дария ханым жоқ екен, Нона ханым сіз Дария ханымның орнына шығасыз ба? Я, келіңіз. Дұрыс, я, 6 қыз болдыңыздар ма? 5 қыз. Дұрыс. Ойын? Ал қазір студияға Фархатты шақырсақ. Бұл сіздердің балапандарыңызға самокат. Дарияның 2 баласына. Шапалақ біздің адресімізге емес, өйткені сыйлық бізден емес. Қазір көк мөлдірдікі? Өйткені хаты бар дейді. Өйткені ол Азик мырзадан. Иә? Барлық баласы бар қыздарға, міне, хаты бар. Жұғысты болсын. Здравствуйте, с праздником. Ұлыңыз мықты жігіт болып өссін. Вы прекрасный. Пес Азик. Барлығы сол мөлдірге гүл жіберіп жүрген Азик мырзадан. Құтты болсын сыйлықтарыңыз. Жайғасыңыздар. Рахметіміз Азик қайтпасақ та мөлдірге айтайық дейді. Гүлназым, сіз қайда кеттіңіз? Сол, жаны. Самокат алды, бітті, қайтты, кетті. Нұржамал? Гүлназым қайтып келіп орнына отырып жатыр ғой, негізі сұрағым бар еді. Өткенде Даниярға үміткер келген кезде Даниярға қатты айтып қойып, Гүлназым туралы қатты айтып қойған еді. И халыққа бір өзім көміліп қалдым да, жаман болып қалдым. И сол кезде Гүлназымның өзінің ішінде бір айта алмай кеткен нәрсең бар ма? Бір соңғы нүктесін айтып жіберсең сол әңгіме туралы. Ол нәрсені кейіннен де маған Айнұра бар ғой, айтқан болатын негізі, неге историяға шығып, адамдар қалай ойлағысы келіп отыр енді. Ол жердегі моментке байланысты емес, басқаша да ойлап кетіп жатқан адамдар бар ғой, неге историяға шығып, бір өзіңнің жауабыңды айтпайсың дегенде болды да, мен айттым. Мен ол жерде до конца өзім қырсып айтпаймын деп отырдым ба, артынан барып историяға шығып, ертесіне эфирға барып, негізі мынандай болған еді деп. Ал негізі қандай болған еді? Жоқ, түсіндіріп отырғым келіп тұрған жоқ та, ақталып. Сол үшін де ол жерде де мысалға көбінесе ол Даниярдың жағынан емес, өзімнің жағынан болды ғой, жаңағы қырсықтық дедік, басқа дедік. Сол үшін де солай таныстық тоқтағаннан кейін, сол жерде айтылғаннан кейін, ары қарай оны бүйтіп айтып. Неге? Сізге осылай барлық пікірді де, барлық ауыр сөзді де өзіңіз ғана жалғыз көтеріп жүрген ұнай ма?
Неге бар деп ешкімнен қорықпастан айтуды үйренбейсіздер? Біреуді ақтап қалып, біреуді жақтап қалып. Ол бір ондай рөлге енудің қажеті жоқ, негізінде айтайыншы. Іштей одан кейін өздеріңіз тынасыздар. Одан кейін мен жобадан кеттім, өйткені маған халық ауыр пікір жазып жатыр дейсіздер. Ал мәселе сіздер ойлағаннан да оңай. Бар деп айтасыздар, болды. Ол мәселе жабылады. Ең бастысы мен басында Даниярға айтқым келеді да, қазір мойындайсыз ба, негізі басында мен кәдімгідей жаңағы бізде керемет болып жүрді ғой барлығы, и соның буымен мен сізді асықтыратын емен, негізі қашан деген сияқты үйленетін уақыт 1-2 ай деген кезде мен ренжіп қалып ше, неге әлі сіз, значит, ойламайсыз ғой қазір үйленуді сіз деп мен ренжіп, кәдімгідей мен бұл кісіні асықтыратын едім. И сол айырылысқаннан кейін екінші татуласқанда мен уже өзіме ой түйдім да, значит, асықпау керек, ертеңгі күні осындай нәрсе болып жатса деген сияқты ары қарай нормально бір өзіміздің арамызда шешіп алуымыз керек барлығын. Значит, жақсы болып жатса ол той деген, мысалы біз бірінші рет бір буынмен үйленіп кететін адамдар емеспіз да, той деген басқа деген ол ертең қашып кететін нәрсе емес, бәрібір болатын нәрсе деген сияқты ғой. И соңында мен өзім айттым, алдындағы жағдайдан кейін мен суып кеткенімді кешеде айтқан екен, негізі суып кеткен айтқан жоқ деген сияқты. Просто келіп тоқтата салған сияқты болып қалдым ғой мен. Сіз айттыңыз ғой, менің сезімім суыды деп. Жоқ, оның алдында ескертіп неге айтпады деген сияқты айтты ғой бір қатысушылар. Сол кезде жоқ, ондай айтпады дегенге айтып жатқаным ғой. Негізі мен өзі ылғи сұрайды да менен, сен суып кетсең айтшы маған. Осылай, бәлкім бір-біріміздің уақытымызды ұстамай қойғанымыз дұрыс шығар деген сияқты мен сол кезінде айттым. Мен негізі білмеймін, өзімде может суған шығармын, сол нәрседен кейін мен өзіңізде байқап жүрсіз ғой, бұрынғыдай емеспін деп. Деп өзі түсінген адам тұғын да негізі. Жана ханым сұрақ қойсаңызшы, енді суып кеттім деп айтып жатыр ғой. Нұрка, оған дейінгі мысалға басында болған нәрсенің бәрін жоққа шығарып жіберген обидно болып қалды да маған. Мен просто бүйтіп жұмылып қалған, сол қырсығып сол жерде, хорошо, осылай айтып жатсыз ба? Хорошо, онда солай болып кетсін деп қырсығып қалғаным сондай болды. Просто оған дейінгі шынымен де ғой, жаңа кеше өзі айтып жатыр Ақтөрен мысалға. Мен Ақтөремен өйтіп жүрген жоқ едім ғой. Сіздер барлықтарыңыз білесіздер да, көздеріңіз тұр. Мен Ақтөремен кәдімгідей өзі біледі ғой, кәдімгідей мен сізге қандай отношениеде болдым, қандай білмеймін енді, мен барым сол шығар бәлкім. Мен барымды салдым, бірақ соңында суытып алған ол өзіңізден көріңіз оны. Қашырып алған. Гүлназым, қарашы, сен суып кеттім деп жатсың ғой, бір ғана сөзге бола ма, или көп іс-әрекеті болды ма суитындай? Жоқ, соңғы кездері ұрсып қалғандарыңа байланысты. Просто жинала береді да, үсті-үстіне жинала береді. И ол жақтан ғана емес, мен ылғи айтатыным мына әңгіме, біздің бір-бірімізге мінезіміз келмейді. Значит, біз қазір бір-бірімізге біз жұп болу деген, менің жігітім деген, менің қызым деген, бір-бірімізге біз жағып, махаббат болып, күшті болып жүруіміз керек қой. Ол кісінің өзінде де мысалы күдіктер көп, ол кісі мысалы маған сұрақтар қояды деген сияқты. Сізде осындай күдіктер бола ма? Сізге значит жайлы емес, маған жайлы емес, онда неге бір-бірімізді қинаймыз деген сияқты әңгіме болды да менде. Соңғы нүктесінде қашан болды, қай кезден бастап болды, сен Даниярмен болды, бәрі бітті деп айттың? Жалпы негізі соңғы нүктесін бар ғой, сендер мына жерде келіп точкасын қойған жоқсыңдар, мен оны толықтай білемін да. До этого сендер қойып тастаңдар, сол шешімге сен қай уақытта келдің деген сұрақ қойғысы келіп жатыр Нұржамал. Нұржамал мен Қоршет бір дүниені білетін сияқты, өйткені өткен эфирден бастап Нұржамал Даниярға қарсы біраз пікір айтты, сөз айтты. Содан 2 күн бұрын ғой бізде жаңа жағдай болды, сол бүйтіп точкасы болды да. И содан кейін мен ары қарай да бүйтіп ойланғым да келген жоқ, басқағым да келген. Қай жағдай? Значит, жаңағы үйге келіп кешірім сұрадым деді ғой, Гүлмен келіп кешірім сұрап, есік қағып мен ашпай қойған кезім бар ғой, сол кез. Не үшін? Егер Гүлмен келіп тұрса, ол бір сол нүктесі болады арақатынастың. Негізінде ол кезде біз ұрсып кіріп кеткен жоқпын мен негізінде, ренжіп қырсығып кіріп кеткен жоқпын ол кезде, просто мен үйге өзім кіріп кеттім. Үйге дегенде ол кезде мен басқа жақта болдым. Мен осы кеше 27 күні босау керек болған, мен баратын үй. И оған дейін мен бұл кісімен сөйлестім, бұл кісі маған кәдімгідей көмегін берді. И мен кәдімгі риза болып тұрғам сол кезде. Маған көмегін тигізді, осындай қиын моментте маған көмегін тигізді деп мен кәдімгідей жаңағындай алдыңғы нең барлығы басылып, мені кәдімгідей уайымдайды, маған қиын кезде көмектесіп тұр деп мен риза болып тұрғам. Ертесі күн сол жерде келісіп, кетіп мен үйге барып ұйықтап, ертесі күн қайтадан осы эфирға келгенде дым болмайтын еді, кәдімгі жақсы дым болмағанда жүре беретін едік. И сол кезде ол кісі айтты, мен сені қазір мазаламаймын, кетем деді. Хорошо, мен кірдім. Кіргеннен кейін бір 10 минуттан кейін қайтадан жазып бастады да.
И бір уақытта мен айттым, мен енді ұйықтаймын қазір, азанда ерте тұру керек, қазір мен енді сізді блоктаймын ба енді дедім. Қоймай қоятын білем да, сөйтіп ше. Сосын мен айттым, қазір енді блоктаймын ба әдеттегідей сіз дедім. Сосын сөйтесің ау деймін деді. Данияр айтты. Иә, сөйтесің ау деймін дегеннен кейін мен енді өзі де түсініп тұрған шығар дедім. Сөйткен кезде барып қоямын мен деген сияқты қылды деп ойладым да, блоктап тастадым да енді. И бір уақытта есікті ұрды. Есік тұрған жоқ, андай звонокты басты. Еще андай бір просто бүйтіп басып қоймайды да, андай бүйтіп басып тұра береді, әдейі андай ше. Сонымен енді ол жерде менің ренжігенім, адам кетем деп уәде бергеннен кейін, уәдесін берді, иә, хорошо, мазаламаймын деп кетем деді. И одан кейін WhatsApp'та айтқан кезде де хорошо кетем деді, бірақ қайтадан кеп тұрды да. И ол кезде мақұл түсінемін мен. Кешірім сұрауға келдім, немесе сөйлесуге келдім, нормальный келдім десе түсінемін да, бір звонокты басып, ше, ұзағынан басып, ана өзінің нервін білет та мен қандай кезде нерв болатынды, нервін шығарып, одан кейін адам бес басқаннан кейін ашпай қойғаннан кейін кету керек қой. Одан кейін мен бесіктің бергі бетінде тұрып айқайладым мен. Не қалайсыз, не айтқыңыз келіп жатыр десем, ответ бермейді да. Мен соңында өзім күдіктеніп қалдым, арғы бетте тұрған Данияр ма или басқа біреу ма? Одан кейін мен блоктан ашып өзіне жаздым қайтадан. Просто менен бүйтіп өз-өзімді шығарды да бұл кісі ше. Уже қанша рет басты. И одан кейін маған ответ бермей қойғаннан кейін енді білмеймін сіздерге қалай түсіндіру керек екенін. Бұл жерде жай ғана мен қырсығып үйге кіріп кетіп, кешірім сұрап кеп тұрған адамды бір ашпай кешірмей қойған адам болып тұрмын да. Ана есікті ұрғаны енді бір просто сөйлесуге келген адамның ұруы емес та, ана есікті ұрған. Түнгі 3-ке дейін тұрды. Мен де до конца ашпаймын дедім да. Ашсам біліп тұрмын қазір қандай болатынымызды, не сөйлесетінімізді. Ары қарай дым одан пайда жоқ. Мен ойладым, ашпай қоямын қазір. Кетеді, ертең дым болмағанда нормально жүреміз деп. Одан кейін түнгі 3-ке дейін хорошо есікті ұрды, жұлып алып, есікті ашып, андай бұзып алардай болып ше. Хорошо, ол кезде де мен мысалы жан-жаққа қорқтым, шынымды айтайын, қорқтым. До того, мен өзім мына бетте тұрып, до того адамға не болған, тыныштық па дедім да, неге өйтіп жатыр ол, соншама деп. Адам бір ашпағаннан кейін болды ғой, қою керек қой деп. Сонда сіз қорқып қалғаннан кейін есікті ашпадыңыз ба? Я, мен басында әйтпесе сұрадым ғой, мен ол кісіден сұрадым. Айтыңызшы сізден, айқайлап та сұрадым, есіктің бергі бетінде, WhatsApp'тан да жаздым. Мен сұрап жатырмын, не істеп жатсыз, неге өйтіп жатсыз? Қазір шынымен айттым ғой сізге, мен ойнап айтты деп жатсыз ба, ашқым келмейді деп айттым ғой десем, смайлик жіберіп қояды да, отыра береді да, бір смайлик жіберіп қойды, ары қарайғысында ответ қайтарған жоқ. Диана ханым, айта кетейінші, сен негізі алдыңғы бір эфирларда есікті аштым дедің ғой. Сен қорқсан, егер сен до конца ашпайтын едің есікті. Қазір сен бар ғой, мынандай әңгіме айтып жатсың да, кет деген адам кетеді ғой, келмесе тағы келмейді деп ренжисіңдер. Кетсе тағы кетіп қалды дейсіңдер. Сен бүкіл кінәні қазір Данияға жауып салып жатсың да, как будто өзің бір андай сүттен аппақ судан таза сияқты болып отырсың мына жерде ше. Негізі сен қырсыққан жоқ, мен жай кіріп кеттім. Негізі сен қырсықсың. Қырсығып та кіріп кеттің. Сенің де тарапынан негізі бірден келіп болды, ол өзің жасырып отырсың. Данияр еркек ретінде айта алмай отыр. Жоқ, Даниярдан сұрайықшы. Сол кезде біз ұрысып қалып, ренжісіп қалып, кіріп кеттім ба мен? Сөйлеспеймін деп. Сіз тыңдамай. Бұл жерде бар ғой, мен ештеңе демей-ақ қояйын, жарайды, сенікі дұрыс. Демей қойын емес, айтсаңшы. Сен жоқ, қара, сен не айтып жатсың? Сен мына жағдайды сен қалай деп айтып жатсың? Сен переписканы көрсетсей, болды, мен ештеңе демеймін. Сен переписканы көрсет, болды. Вот көрсете салайын да? Көрсет. Пожалуйста, көрсет. Ол жерде не делінген? Ой, пырмай, эфирде айтылмайтын не қып соншама жарайды. Енді толықтай айтып бер деген екен барып айтып жатыр ғой, өйстіп шастыр сразу. Жоқ, мынау есікті бәрібір соңында аштың ғой, сол ашқаннан кейін не әңгіме айттыңдар, сол қызық болып тұр да. Ашқаннан кейін мен айттым, мен бұл жерде просто мен ашпай қырсыққаным, бұл кісінің ашқанша мен до конца тұрам деген қырсығы ғой. Бірақ оған дейінгі моментте мен просто бір жаңағындай түсінем да, бір мен ренжіп кіріп кеткен адам болсам ше, мен одан кейін хабарласқан соңында мен өзімнің редакторыма хабарластым. Ол кісі алмағаннан кейін тағы бір-екі адамға. Менде ол бір қорыққаннан, бір осы мені бірдеңе қылады деп айтқаннан емес, просто ол жерде Даниярды білем да, мен қасымызда үшінші адам тұрмаса,
үшінші адам бірдеңе деп айтпаса ол кетпейді. Оған дейін мен қазір ана жағдайда екеуміз ашуланып тұрған кезде, есікті ашқан кезде екеуміздің сөйлесуіміз қандай болатынын біліп тұрмын да, мен ары қарай не деп сөйлесетінімізді. жоқ, бұл жерде Гүлназым, сен как будто бар ғой, мен бір білмеймін қандай адамға теңеп таптың қазірше. Маньяк деп жатыр ғой. Жоқ, шынымен мен сен білдім, сол жерде біреуге звондап отқан, мен содан кейін до конца тұрдым да сол жерде, ашқанша деп. Ашқан соң мен саған бірдеңе істедім ба, мен сабыр сақтадым сол жерде. Мен орнында басқа бір жігіт болса, ана жерде 3 сағат тұрып бар ғой, миы қайнап кетеді анашы. Мен сабыр сақтап, просто сенімен сөйлесейін дедім. Хорошо, редакторға звондапсың, редактор, мен по-любому тұрдым ғой сол жерде. Жоқ, звондағаныңды білдім деп жатсың. Қай кезде звондадың мен? Сен сөйлеп жаттың іште телефонмен. Қай кезде? Білмеймін, сол жерде айтты, телефонмен сөйлесіп жаттың. Еще сен Түнде өзің звондадың ба мен звондаймын дедің. Түнде вот айттым да, мен білемін да, мен бүйтем. Просто бұл кісіге айтам да, бұл кісі менің по-любому ана қырсыққан кезде мен бүйтем, сөйтем деп ол нәрсені айтумен істемейтінімді біледі да бұл кісі. Бірақ мен вот түнде мен қазір хабарласам, даже хабарластым дегенмен түнде мен ештеңе айтпаған болатынмын. Редактор менен өзі сұрағанда болатын сол кезде, как раз сол моментте бұл кісі кеткеннен кейін түнгі менен сұрады. Сұраған кезінде мен эфирға бармаймын дегенде қылдым, бірақ не болды, не деген жоқ, нормально, барлығы ары қарай ештеңені айтқан жоқтым. Бізде жарнамадан кейін жалғастырамыз, және Бексұлтан мырза мен Зухра ханым неге эфир бойы бір-бірімен сөйлеспей отыр? Жобасы ортада Гүлназым, Бексұлтан мен Зухра сыртта сияқты. Нучоның несіне жауап бере кетейінші. Негізі ашылды ма, бірақ онда неге деген сияқты сұрақ қойды ғой. Негізі ашылды, бірақ таңертеңгісін ашылды, бірақ ол түнде кетіп қалды да таңертең қайтып келді. Ол кезде мен жаңа айттым ғой, редакторыма хабарластым, алмағаннан кейін басқа адамға хабарластым деп. Сосын мен басқа ешкімге айтқаным дұрыс емес дедім да. Қайтадан сол өзімнің редакторыма до конца хабарластым. И редакторым ол кісімен сөйлескеннен кейін жаңағында маньяк, онда ештеңе деп түсінбеңіздер, ол сау, просто ашулы адам, түсінесіздер ма? Сондай ғана жоқ, енді қалай айтам енді. Ешқандай да ондай күйде емес, просто ашулы адам. И одан кейін мен есікті ашқаннан кейін қандай сөйлесу барысында біз ары қарай қатты кететінімізді білем ғой. И жаңағы редактормен сөйлескеннен кейін мен ол кезде білген жоқпын, ар жақта Гүлмен кешірім сұрап тұрған. Есік ашылғаннан кейін редактормен сөйлесті, содан кейін нормально болды. Досан? Гүлназым ортаға кепсінен түсінбедім бар ғой. Миды тақтай қылдың ғой, сен бағана бері есіктің темасына отырсын. Сен жұмақтамай айтшы, айналайына не болды? Кім кінәлі? Данияр кінәлі ме? Данияр кінәлі болса, кінәсі мойындап, Данияр мен кінәлімін. Кім Гүлназым қосайық десем, сол қосыласың ба қайтадан? Жоқ, болды, мен кінәлім, бізде тоқтап қойған. Сен жұмақтап сөйлейсің де, сен бағана 2 жарнама өткіздік бар ғой, сен әңгімең. Анау бар ғой, есік бар ғой. Есіктің жағында 1 жарнама өтті ғой, есіктің жағында тұрдық. Сен звондап жатсың. Есік ашылды ғой, есік ашылды. Енді тыңдасаң, азанда ашылған ғой. Ішіңізге жиналып қапты ғой кәдімгідей. Егер Досан мырза ашуланып жатса, демек біттік деген сөз. Есік ашылды, ертесінде болды, жабылды осымен. Дұрыс, Досан сияқты ойлап отқан шығар, жақта көріп отқан халықтарды не болып кетті. Не айтып отырды? Сондай болу керек болды, бізде сондай момент болды, и бізде арақатынас тоқтады, и қайтадан оған орала бермесек деген өтініш. Жоқ, Диана ханым, менше Гүлназым айтқым келетін, Гүлназым сенің негізі сезімің суып кетпеген. Әлі де бар сенде, бірақ сенде андай бар да, гордость деген бар да, айтқың келмейді, өзіңді төменде түсіргің келмейді, бірақ махаббатта ол гордость деген дүние болмау керек, Гүлназым. Почему-то постоянно Данияр саған бағыну керек та, а сен бағынғың келмейді Даниярға. Сен де бағынуың керексің ғой Данияр, бас июің керексің Даниярға. Сол кезде ғана махаббат екі жақтан сақталып қалады. Даниярдың өзінен сұрайықшы, мен басымды имеп пем сізге, бағынбап пем? Жоқ, мынандай нәрсе. Жоқ, айтсын да, өзі айтсыншы, шынымен бір, мен как будто бір андай болып кеттім ғой, өзі айтсыншы, мен бағынбайтын бедім. Ол соңғаннан кейін өзі де сезді оны. Сіз сездіңіз бе? Моменттен кейін. Мен айта салайын, тез айтайын. Кеп тұрма? Жаңа, біз мына жақта оттық қой, жаңа жан... Кір деп айтасаңшы, Данияр? Кіріңдер. Мен ойнап үшіндір ары бер. Дұрыс айтады. Мұнда жаңа Жандостың историясын қарамады деген әңгіме болды ғой. Содан кейін қатты ұрыстық, қатты ауырсыз айттым я. Содан кейін суып кеттім деді. Хорошо деп мен барынша көңілін аурадым да, жақсы көрдім. Есіктің қасында да до конца тұрғаным сол. Есік ашылғаннан кейін де мен айттым, мен до конца ауырамын дедім.
бұл есік ашқан соң да таныс тоқтайды болды, мен сенімен жалғастырмайын деді, мен сонда да жалғастырамын дедім. Болды. Досан мырзаның соңғы сұрағына қосылмайсыздар ма дегеніне сіз жоқ деп жауап бердіңіз. Даниярдың да жауабы жоқ. Ешкім кінәлі емес, бәрібір ешнәрсе түсінбедік, есік кінәлі. Ашылмай қойған есік барлығына кінәлі. Ашылғанда басқаша болар еді. Гүлназым, жобада қаласыз, Болды, жайғасыңыз. Ал ортаға Бексұлтан мен Зухра ханым келеді.